Құнарлы мал азығын әзірлеу. Бүгіндері Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институтында жем азықтың құнарлы экструзиялық түрі шығарылады. Оның артықшылығы жайлы ғалымдар Қызылжар ауданының фермерлеріне айтып берді. Қараша айының 3-ші жексенбісінде тойланатын ауыл шаруашылығы қызметкерлері күні қарсаңында өткен шараға арна тілшілері де қатысып қайтты. Бұл біз білетін кәдімгі арпа бидай жүгерінің тек өңделген түрі. Ғалымдар малға осындай азық беру өнімділікті арттырып, төрт түліктің тезірек салма қосуына септеседі дейді. Жай бидай арпа болса, 45% малға тиімділігі болады. Экструзиялық процестен өткізгенде 95%-ға дейін тиімділігі болады. Институтта экструдер деген аппарат бар. Сол аппарат біз әдейі алғанбыз, нау тәжірибеге өткізуге. Сол аппаратқа бидайды арпа саламыз, температурасы 180 градусқа дейін болады. Және қысым 30 атмосферге дейін барады. Яғни шикізат бірнеше өңдеу кезеңдерінен өтіп бактериялар жойылады, зарарсыздандырылады. Тезінше өнімнің құнарлығы артады. Сондықтан осындай жемазықты бүгіндері шаруашылықтар пайдалануы тиіс. Мұны мамандар жиынға қатысқан фермерлерге айтып, дайындау жолын көрсетті. Ғалымдар экструдерден тек бидай, арпа, жүгерін ғана емес, рапс, зығыр сияқты өзге де дақылдарды өткізуге болады дейді. Бүгіндері институт алынған өнімді өңірдегі 3 бірдей шаруашылыққа жеткізеді екен. Үш шаруашылықпен келісімшарт жасастық. Ол дайындық және Қызылжар сүті серіктестіктермен Большая Малышка шаруашылығы. Біздер сауын сиырлармен бұзауларға экструзияланған өнімдерді беріп жүрміз. Жалпы бүгіндері солтүстік қазақстандық фермерлер шетелдерден асыл тұқымды малды жиі әкеледі. Соңғы 10 жылда аймағымызға 40 000-нан астам зеңгі баба төлі жеткізілді. Сондықтан оларға сапалы жем азық беріп, салмағы мен өнімділігін арттыру басты міндет болып отыр. Айта кету қажет, азықтың мұндай түрін сиыр, жылқы, шошқа, құс, тіпті балықтарға да беруге болады. Мағжан Ахмадина, Наталья Итова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.